Hoş geldinizler, kendinizler, şayğasınızdır. Hoş gördük. Ooo, bizde bugün jas aktyorlar. Dürüs koy? Ya, sonumen bugün tağı xabardın konaqtarı, keremet aktyor Astanaly Aşim'tin şakırtları Eldar Taşkenbay jäne Balnur Abdıgaliyeva. Hoş geldinizdir. Hoş gördük. Hayırlı taŋ. Qalaysıñdır? Jaqsı şükür, özleriniz qalaysıñdır? Jaqsı, barlıq keremet. Ötken meyramdarıñızbın aytıñız. Qanday meyram? A, Elorda günü. Astana günü. Ya. Astana günü. Sizlerdi de şünjükten quttıqtaymız. Rahmet. Ekeñiz jüpsizdir ma negizi? Oğlum, biz negiz kupiya türde saqtasaq dep oylaganbız. Nege? Jo, artistpiz. Artistim. Bırak ekeñiz bula jarasa negizsiz negizi. Ekeñiz bastı rol somdap. Ya biz teatrda bütün rollerin bärini ekeğimiz oynaymız. Meni bastı geroy, bu kızdı bastı geroyine. Jalpı teatrda eki aktyor bar da. Ya, jalpı ekeğimiz oynayız desin. Ya. Endi birinci şağırmaşılıkka äñgime desek kişkene. Ne jaŋalık bolıp jatır? Teatr qoy, qazir jumıs istep jatır ma? Endi ötkende bizge Ghabit Müsirep teatrının aktyorlar geldi, Әуезов театрының aktyorlar geldi. Barlığın teatr jaqsı jumıs jasap jatır dedi. Ya. Ghabit Müsirep'tiñ aktyorlar maqtandı. Qazir bükül teatrdiñ aktyorlar biziñ körmen dedi. Hoş. İyi. Bizim körmendirimiz dedi barlığı. Men aytsam o kişilerin aytqanı uyat bolıp qalğan jer, endi ötirip bolıp qalğan sıyaqtı, biraq bükül körmendir bizdiki. Hoş. Ya biz spektakl qoyatın bolsaq, anşlaq bir de bir bilet joq. Özleriniz Dvorets Respublika bilesizler qo, qanday ülken zal, qanday tolıp qalğan. Soning içine şükür, Xudayğa şükür 50-60 adamğa berip jürmiz spektaklimizdi. Oo, mı qanday körmen. Sahnalarin Respublika sarayı ma sonda? Ya, Respublika sarayında ka bu kişiler. Mäsan, men moyındayım, hələ bir de bir spektaklin körmepin. Endi Astana ilaşın. Buyursa şaqırdatın. Енді я енді бұны түзету керек. Бару я міндет. Соң қоңырау деген спектакліміз бар. Бүгінгі тақырыбымызға сай болды. Соң қоңыраудың қателеспесем режиссері өзіңе. Шүкір. Яғни режиссер өзіне басты рөлді беріп отыр ма? Тек режиссер емес. Режиссер және де. Мен мақтады десе. Режиссер және сценарийін жазған осы кісі. Я. Өзім басты рөл, өзім режиссер, өзім жазғанмын. Өзіне арнап рөл жазды. Я басты рөлде героиня, басты рөлде қыз. Менің бұрынғы қызым болған. Айрылысып кеттік, ол рөлінен айрылды бірден. Ол айрылысу керек десе. Енді Элдар, бүгінгі негізі сен бәрін өзің істей береді екенсің ғой, бұл иә? Эгоист деп атайды мені. Ал мен өзімді дара туған деп атаймын. Әрине, әзіл ғой барлығы. Негізі Джеки Чанды барлығын өзі істейді киноларында. Сол сияқты болып тұр ғой. Джеки Чанмын деп айта алмаймын енді. Том Круз деп атайықшы мен. Не деген? Әрине, әзіл. Я, енді бүгінгі тақырып күн сауалы кездесумен қоштасу деген тақырып алып отырмыз. Жаңа сіздердің әңгімелеріңіз шеттен тыңдап отырмын да, біраз дүниелер есіме түсіп кетті осы орайда мен. Деп қойдың ба сен де? Иә. Бір жасалып алдым десем де болады. Мен бұрынғы мен қоштасқан, бұрынғы махаббатымды бір құттықтай салғым келіп тұр. Күні кеше ана атанды. Есімін айтпай қойын, қазір күйеуі қызған қалған жар, Индира деп атасам. Жа, 9 ай емес, 8 ай бұрын. Күйеу бар кісі қалай болады екен енді? Қалжың әрине бар. Иә, осыдан 9 ай емес, қашан 7 ай болды айырылысқанымызға деп. Жо, негізі әзіл ғой барлығы, қазір дос болып кеткенбіз ғой. Сол жігіт таңдаған дұрыс болды. Неге? Бүгінгі таңда ана атанып отыр, басында үйі бар, астында көлігі бар. Мен таңдағанда әлі жүре беретін еді естіп. Пәтер жағалап па? Иә, бар жеткен жетістігі сол бір спектакльде басты рөл, басқа ешқандай жетістігі болмайды. Жүрген қыздардың барлығына осы бақыт тілеп, жүре берсің, жүре бересің. Жасында келеді бір күн. Сөйтсе 25 жасқа да жетіп қалыппыз ғой. Иә. Енді шүкір жаман емессің ғой, өзің режиссер, өзің сценарист болсаң. Балнұр та қарасай ғой, әп-әдемі қыз отыр жаныңда. Қарап жүрміз, білмеймін енді, бірақ сәті түспей жатыр ғой. Иә. Енді Балнұр күліп отыра бер, бірдеңе айтсай, кездесумен қоштасу сенде болған. Кездесумен қоштасу болған шығар енді. Мен куәмін, айтып берейін ба? Қанайшы. Жоқ, ана жасырып қалу ештеңе болмасын, айтшы. Махаббат тақырыбында ма? Қазір жылайды. Мен қазір жылауға дайындалып. Жоқ, мен өзім мектептегі ұстаздарыммен қоштасқаным туралы айтып берейін енді. Ой, жаңа босандық қойыңдаршы. Бағана да бір. Жоқ, ол өте қызық. Бізге анда ағылшын кісілер келді. 6-7 сынып оқып жүрген кезімізде мықты бауыр басып қалдым. Ағылшынша түсінбеймін, бірақ ана кісілермен бір өз тіл табысып кеттік та. Жоқ. Енді ғашық болдым. Болды, андай қыздың образынан шыға берші. Жоқ, ғашық болды емес. Қалай айтсам болады? Басқа ұлттың өкілдерімен қалай бір басқа ұлттың өкілдерімен басқа ұлттың өкілдерін айтып тұр ғой, сондай болып тұр. Ағылшын кісілермен ғой енді, сондай бір мықты бауыр басып қалдық та. Лора, Крис, егер мені көріп отырған болсаңыздар, сіздерге сәлем жолдаймын.
Жок, Лора және Кристин кісілер болды. Лора, Крис, бір адам сияқты екен. Махаббат жайында кездесумен қоштасу. Мәкі көріп қапсың, масқара бол. Іштеңе ғой, айта берсін. Ондай болып кетті негізі. Алғашқы махаббатым жайында. Жарайды да, мен ойлана тұрсын, айта тұрайын, алғашқы махаббат жайында мектеп кезінде басталған жар бәрімізде де. Мен соңғы қоңырау деген спектаклім осы бір өзімнің алғашқы махаббаттарымның аясында болған ғой. Мектеп кезінде 9-шы сыныпта бір Ғалия деген қызбен қызға ғашық болып, махаббат болып жүріп бастағанбыз ғой. Сол кезде әлі есімде, күлкімде 9-шы сыныпта біз отырып балаларымызға ат қоятынбыз. Бізде Елдер, соңғы қоңыраудағы кейіпкерлердің аты сол өзің қойғансың ғой. Сол кезде иә, сол кезде балаларымыз болады деп қойған аттар ғой. 9-шы сыныпта жүріп балаларымыз болады деп аттарын қойып тастаған ғой. Иә, сол кезде 9-шы сыныпта, иә. 10-шы сынып, мә, сол кезде қызықтардың барлығы сол кезде болатын еді деймін да. Бізбен параллель сыныпта оқитын бір жігітпен бір сөйлесіп қалған ба, бір ынжымы бар болатын. Сол кезде сол жігітпен төбелесетін сол қыз үшін. Сөйтіп олмен айрылысып кеттік. 5 жыл артынан жақсы көрдім ғой мен оны. Түрін көрмесем, бетін көрмесем де. 5 жыл өтеді, кейіннен енді бір басқа, енді өмір өзгереді. Сөйтіп бәрі жақсы болып жүрген кезде осыдан 2 күн бұрын маған Инстаграмда подписаться етті сол қыз. Тұрмысқа шықпаған. Тұрмысқа шықпаған. Астанада тұрады. Енді қазір не болады? Сен бойдақсың. Мен бойдақ, мол бойдақ. Бір ғана минус бар. Балаларың аттарды ма сонымен? Оның 2 баласы бар десең. Керемет қарым-қатынас сөйлесіп осы күні 2 күн бұрын ғана барлық өткен кеткеннің бәрін еске түсірген болатынбыз. Таңға дейін ұйықтамай телефонмен сөйлесіп, сол ұйықтамаған күйде сабаққа барып деген сияқты. Неге махаббат болғаны. Енді кездесулер мен қоштасуларына баяғыда білесіңдер ма? Бір қызбен, немесе жігітпен жүрген кезде бір андай бір өлеңге жақын болып, өлең оқып, кішкене соған сондай болатын еді. Бір поэзия тыңдағымыз келіп отыр. Не бір өнерлер ашылып па? Бұған дейін білмеген ақындық. Бір поэзия бола ма? Ана ар жақтан жігіттер, сүймелдесеңіздер, өтініш сіздерден. Махаббатының әлі несі? Су кеппеген қыздар оқсын. Иә. Махаббат жайында бір енді қоштасу мен кездесу есіңізге түсіп отыр ғой. Махаббат жайында бір өлең оқып беріңізші. Жадыра Байбұланова деген керемет қазір жас буын апайымыз бар. Сол кісінің өлеңін оқып берейін. Мен оған жазғым келеді. Мен оған жазғым келеді. Қазір жылап қою мүмкін, деме? Жыламай оқиын ба? А? Актердің басты міндеті көрерменді жылату ғой, иә? Иә, көрерменді жылату. Сен өзің жылама. Жарайды. Ортаға шығып оқсаң, ол керемет болады. Иә, ортаға бола ма? Давай. Келіңіз. Ал, жігіттер қазір сүймелдейді, ортаға шығып. Кәдімгі бір, сен режиссерсің ғой, андай бір... Аққайыңның жанында тұрғандай... Кішкене сезініп, бүйтіп. Мен оған жазғым келеді, деп әдемілеп оқшы. Мен оған жазғым келеді. Кеудемнен сыртқа тепкенді, сезімді, бәлкім кектерді. Махаббаттан да жоғары патшалық құрып кеткенді, сағынып жүрмін деп әлі, мен оған жазғым келеді. Таң ата, кейде кеш мүлде, қарайған әрбір кескінге, елестеп сен боп елеңдеп, елжіреген мен ешкімде өзіңдей мөлдір емес деп, мен оған жазғым келеді. Болса да сырым сондайғы, жаныма тұнған сор қайғы, жазғым келеді, азабын келеді, бірақ болмай. Сондықтан өлең жазам. Мана. Браво. Негізі қыздардың алғашқы боп жаңағыдай хат жазуы, алғашқы боп сөз айтуына қалай қарайсыздар? Дұрыс па? Мен оған жазғым келеді, бірақ жаза алмайды ғой. Соны жеткізді ғой. Сондай бар ғой қыздар. Мысалға Гүлжан. Қыздың алғашқы боп сөз айтуы жалпы қалай? Жігіттердің ойы қандай оған? Өзіңіз қалай ойлайсыз? Жігіттердің ойы қалай? Кейбір жігіттер одан керісінше бандай еңселері түсіп қалады. Қыздың андай белсенді болып жатқанына олар ғашық бола алмайды.
Олар керісінше қыздың биязы болып жүрген қалайды. Иә. Тұйық болған, сезімін білдіре алмаған ұнайды. Алмасаға сен сындың Гүлжанның саған кеп. Мен өз ауылымда мен 8 жасым өмірімдеш дегенге. Мен өз тарапымнан айтатын болсам, мен шелек болып қаламын ондай кезде. Қош. Иә, бір қыз ұнап жүреді, сырттай ұнатып жүремін, бата алмай, сөз айта алмай жүремін. Егер қыз өзі айтып қалса, мен білмеймін шелек болып қаламын. Аха, Елдарға жазбаймыз. Иә. Жоқ, ренжімейсіз, мен қолым бос емес, мен сізбен ешқайда бара алмаймын, сондай болып қаламын, білмеймін. А, сөйтіп қаласың. Бірақ іштей ұнатып тұрасың. Ұнатсам да сол сәттен бастап ұнатпай қаламын. Ол бұл қыздарға лайфхак деп ойлаймын. Ол жаңада инстинкт дейді ғой. Иә, қыз деген анда мен өз басым ойымша бір қол жетпес дүние болу керек сияқты. Дүние дегенше қыздарда. Дұрыс, түф. Балнұр сен ше. Егер бір жігіт ұнап тұрса, қатты ол одан шыққанда не жоқ болса, өзің барып мен саған жазғым келеді деп па? Иә. Дұрыс қой деп отырсың ба? Жоқ. Мен өз басым құптамаймын ондайды. Өзім қаламаймын. Ыңғайсыз ғой ұлға қалай. Мен сені жақсы көремін деп айтып тұрасың. А мен айта беремін де. Зайнұр айта береді. Мен шын тұрмыс құрғанға дейін кәдімгідей ұнатып тұрсам, мен оны бір жасырып, үйге барып қиналып, жылап, уақыт өлтіріп не істеймін? Енді бетіне бүйтіп айтпасам да, бірақ ақырында білдіртетінмін. Ол да бір заманауи шешімдердің бірі десек болады. Түсінігі бар адамдар ғой, енді сезетін, сол кезде түсінікті болатын. Жарасамыз ба әрі қарай, жараспаймыз ба, уақыт өлтіріп, ол үшін қиналып, не керек бар? Айта саласың, не бар ме? Бірақ байқауымша, енді біздің ол менталитетке байланысты шығар. Иә, менталитетке байланысты. Шетелде ол қалыпты жағдай, иә. Ал біздің менталитетте, иә, кішкене ақшыда көп тұрған. Америкада көрді. Шетел көріп келген. Шетел көрген, содан кейін ғой. Көрініп тұр. Иә. Елдерден бір поэзия тыңдаймыз ба, тыңдамаймыз ба? Мен енді ба? Жаңдай. Тез-тез. Поэзия. Тез-тез. Онда дайын ба екен? Қысқа бастап. Жігіттер, тез-тез. Елдер поэзия оқып жіберсін. Ал махаббат жайында кездесумен қоштасулар. Қандай күшті сұрай салсаң поэзиясы дайын. Ой, енді актер емес пе бұлар? Жүрекке сау оқсай. А, жүрекке сау. Иә, жүрекке салсай. О. Бақыт деген барма менде сүйіктім. Сен бар жерде көңілдімін, биікпін. Сен жоқ жерде күн қақтаған тақырмын. Сен бар жерде бәрінен де биікпін. Жеден шығар осы? Жоқ, әдемі келетсің. Ай, күшті. Ана денеміз бітіп күшті болып не? Тітіркеніп па енді? Сен бар жерде айдың көлмін, көгалмын. Сен бар жерде рахаттанып демалдым. Сен бар жерде көктің алыс жұлдызын талай рет өз қолыма мен алдым. Болатын шығар енді. Туф. Не ағып жібердің адам? Мен әдейі, егер осы поэзияның, рахмет, егер осы поэзияның жалғасын естігілеріңіз келсе, Жаңа ғасыр театрының соңғы қоңырау спектакліне келіңіздер. Туф, не деген жарнама. Өзің жаңағыдай маркетолог менеджер сияқтысың ғой, продюсер. Бір реклама жасап маркетолог менеджер атағына алып кеттіңіз ғой. Иә. Енді алтын уақыттарыңды бөліп келгендеріңе үлкен рахмет. Көп рахмет сіздерге. Өте керемет актерлар, нағыз жастар, жас актерлар негізі осындай болу керек менің ойымша. Жалындап, лапылдап тұр. Жалындап, лапылдап тұр. Олар от қой қазір. Иә. Енді қазіргі жастар сондай деп. Жалындап адамдарымыз сіздер деп бізге кетіп қалса қалай? Енді көрермендерге деген бір ауыз таңғы тілектеріңіз болса, мархабат. Қысқадан нұсқа. Қайырлы таң құрметті көрермендер, бүгінгі күндеріңіз. Екінші камераға. Екінші камера? Жарайды. Қайырлы таң құрметті көрермендер, бүгінгі күндеріңіз сәтті өтсін, бастаған істеріңіз берекеге толы болсын, ерте тұрған еркектің ырысы артық, ерте тұрған әйелдің бір ісі артық демекші, ырыстарыңыз, бір істеріңіз артық бола берсін. Келесі сөз кезегі өзінің әріптесім Балнұр Әбдіғалиева Нұрғалиқызына беремін. Мен қосылайын деп па? Арайлап атқан әр күндеріңіз жақсылыққа, шуаққа, өте қызық оқиғаларға толы болсын.